өмір көркем, өмір көркем, өмір көркем. Өмір көркем, құрметті көрермен, қалдарыңыз қалай? Өмір көркем деп көп айта берсе, менің ойымша жалпы шынмен де солай бола бастайтын сияқты, қалай ойлайсыз? Жақсы сөз жарым ырыс деген қазақтың ежелгі пәлсапасы бекер айтылмаса керек. Әрбір өмірдің жақсы жағын көре білуге және болмай бара жатса, ұнамай бара жатса, оны көркем ете түсуге, оны жақсартуға ұмтылысты осы жерде қазір бізбен бірге бастауға шақырамын. Біз тікелей эфирдеміз, сізбен біргеміз. Бұл сіз үшін арнайы ашылған жоба. Біздің еліміздің әрбір тұрғыны жігерлі, мотивацияланған, жаңа жоспарларға қадам жасауға дайын, мықты болып кірісіп кету үшін балайша айтқан кезде тегін тренинг қой. Құрметті көрермен, сіздерді тікелей эфирде бір сағат бізбен бірге болуға шақырамыз. Сонымен бүгінгі бағдарламада не көреміз? Айтып берейік, тұрмыстық зорлық зомбылық деген жауыр болып тұрған жағдай бар. Осы кезде әйелдер осындайға тап болып жатса не істеу керек? Қайда хабарласуға болады? Трейдинг, инвестиция деген не? Табысты болудың сіз білмейтін құпиялары қандай? Және арулар үшін маңызды мәселе босанғанның қанынан кейін іште қалып қоятын кішкентай ғана ішті қалай кетіруге болады, оны кетіру мүмкін бе? Осы және өзге де маңызды мәселелер талқыланады. Жауап табамыз, кім біледі, бүгінгі эфирден кейін біреу бизнес бастап кететін шығар. Өмірдің көркем тұстары көп болсын, біз бастаймыз. Өмір көркем. Сонымен, құрметті достар, күні кеше ғана Қарағанды облысында ер адам таныс әйелмен жанжалдасып, үшінші қабаттан лақтырып жіберді. Бетін аулақ қылсын әйел ауруханада жатыр. Ал Қаскелең қаласының 35 жастағы тұрғыны әйел танысқанынан таяқ жеп, жан сақтау бөліміне түскен. Нәзік жандылар зорлық-зомбылыққа ұшыраса не істеу керек жалпы? Әйел өзін қалай қорғай алады? Маманнан сұрап көрейік. Арнайы біз осы тақырыпты талқылау үшін қорғау үшін, замандастарымызды сақтандыру үшін, сауаттылықты арттыру үшін мамандарды шақырып отырмыз. Сонымен қарсы алыңыздар, Астана қаласы полиция департаменті әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау бөлімінің аға инспекторы, полиция подполковнигі Гүлмира Төлеуғалиқызын шақырамыз. Гүлмира ханым, қайырлы күн. Қайырлы күн. Жайғасыңыз. Қош келдіңіз студиямызға. Өзіңізге бүгін жұмыс уақытын бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Сонымен енді зорлық-зомбылық деген мәселе қанша жерден заңды күшейтіп жатсақ та, ережелерді қатаңдатып жатсақ та, әлеуметтік желі қазір зорлық жасаушыларға қарсы біраз іс-қимыл жасайды дегенмен өршіп тұр. Бәрібір бар. Не істеу керек? Әйелдер қалай өзін өзі бұндай тұтқиылдан шығарып ала алады? Ең бірінші кезекте, егер әйел адамға жаңағы зорлық-зомбылық жасалған болатын болса, міндетті түрде 102 каналына хабарласып айту керек. 102 каналына хабарласу керек деген себебім, бұны заңды түйткілді моменттері осы полиция арқылы жасалады. Яғни, қорғау нұсқамасы шығарылады. Одан кейін, егер денесіне жарақаттар келген болатын болса, сот медициналық сараптамадан өтуге жолдама беріледі. Одан кейін, егер 102 каналына хабарласпай, 103 каналына хабарласып, жедел жәрдем шақырып жатқан болатын болса, онда жедел жәрдем, бізде ведомство аралық байланыс бар, олар әйелдің өміріне денсаулығына қауіп төніп тұрған болатын болса, бірден 102 каналына хабар береді бізге. Жалпы отбасында сондай зорлық-зомбылық орын алған кезде көбінесе қоғамда қыздар болсын, жас келіншектер болсын, әлеуметтік желі арқылы халық арасында резонанс тудыру арқылы өз проблемаларына қоғамның назарын аударып жатады. Бұл моментте тиімді жұмыс жасайды. Бұл біздің барлық мемлекеттік органдарда әлеуметтік желіні мониторингтау несі бар, қызметтері бар. Олар бірден жаңағы нүктелі адресті көмек жасауға тырысады. Дегенмен, Гүлмира ханым, мен енді біздің еліміздегі осы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы заң жобасын қарастыратын жұмыс тобында бармын. Осындай чаттарда бармын. Кеше ғана мысалы мынандай оқиға келіп түсті. Бұрынғы күйеуі әйеліне келіп, жаңағы балаға киім алып беремін деген сылтаумен әйелін ұрып, зорлап, жаңағы зорлық көрсеткен. Одан кейін 6 жастағы өзінің туған қызына зорлық жасаймын деген кезде әйелі барып тұрып, жаңағы пышақ салған.
Сөйтіп, ол кісі қайтыс болған. Бірақ қазір түрмеге әйел түсіп отыр. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты өзін қорғау мақсатында әйелдер көбіне жаға телесіне пірден дейді ғой енді. Қорғанып жатқан кезде олардың үстінен жаға арыз түсіп жатады. Көп жағдайда қорғала алмай қалады. Ол бір. Екіншіден әлеуметтік желіге екінің бір жаза алмайды. Ол түгіл тұрмыстық зорлық-зомбылық болған қалай ол? Бір бөлмелі пәтер әдетте. Екі бөлмелі пәтердің ішінде екеуі бір-бірін ұрып тастағаннан кейін де сол бөлмеде қала береді. Ол қалай 102-ге хабарласады? Бірақ басқаша бір тәсілдер бар ма? 102-дегі мамандар арнайы психологиялық дайындықтан өткен бе мысалы? Білмеймін, енді бір белгілі мысал бар ғой, пицца тапсырыс беруге хабарласқан сияқты. Бұл пандемия кезінде біздің полиция департаментімен жалпы өзі ішкі істер министрлігімен осындай арнайы нұсқау болған болатын. Жасырын сөз, код сөзі. 102 каналына хабарласады да, бізде енді қазір оның өзектілігі жоқ, бірақ дегенмен дефекті пайдаланып айтайын, сол кезде маска мен антисептиктер дефицит болды ғой. Сондықтан дәріханаға хабарласқан сияқты антисептик пен маска түсті ме деген жасырын сөз болатын. Сол арқылы жедел басқару орталығындағы отырған оператор бірден мекен жайды анықтайды. Сол жерге жаңағы полиция қызметкерлерін жіберетін болған. Ал қазір ондай жасырын сөзді несі ауысты. Мәтін несі сөз ауысты. Енді бұны үлкен эфирға айталмаймыз, бірақ бұны аурухананың қызметкерлері, дәріхананың қызметкерлері, сосын сол тұрғын үй кешендеріндегі астыңғы жағында тұратын дүкендердің жаңағы сатушылары біледі. Бұны учаскелік полиция инспекторлары жаңағы ақпараттандырып қойған. Бізде Астана қаласы бойынша солай. Енді бұдан да басқа жаңа сіз айтқандағыдай сенім телефондар бар. Мысалы, біздің Астана қаласының полиция департаментінде әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау бөлімінің барлық аудандық бөлімдерінде сенім телефондар бар. Бұл жерге хабарласу арқылы құқықтық, психологиялық және жалпы алгоритмді білуге мүмкіндіктер бар. Енді президенттің өзі айтты ғой, тұрмыстық зорлық-зомбылықты қылмыс ретінде қарастыру, заңмен қодалау, ауырлау. Өйткені бұл жерде детальдары өте күрделі. Көп жағдайда енді психологиялық, ой мен шүкірімге кешірмесем. Жазаны қатаңдату туралы айтылған болатын. Бұл енді қазіргі кезде аса қажетті дүние болып тұр. Өйткені жаңа өзі эфир басында өзіңіз айтып өттіңіз ғой, қоғамда жаңағы зорлық-зомбылыққа ұшыраған әйелдер өте көбейіп келе жатыр. Бұл жалпы өз қоғамдағы дүние ол отбасынан басталады. Отбасында тараптар бір-бірімен ортақ мәмілеге келе алмайды. Жаңағы жай қарапайым бір-бірімен сөйлесіп түсінісе алмай жатады. Сол түсініспестіктің арасында ары қарай жаңағы тұлға аралық қақтығыстан кейін даудамай, кикілжің, одан кейін ұрыс керіс, жаңағы пышақ салып алған жағдайларға шейін жетіп жатады. Иә, әйелдер манипуляцияға салды, сол үшін ол кінәлі болады әдетте. Содан кейін учаскелік инспекторлардың көпшілігі бұл іске кіріскісі келмейді. Жоқ, қазір олай емес. Әйтпесе кешіре салады. Жоқ, өйткені қазір учаскелік полиция инспекторлар отбасы тұрмыстық саладағы құқық бұзушылықтар үшін әркім персоналды түрде жауапты. Өйткені оның әкімшілік аумағындағы болған жағдай ол жаңағы қызмет. Ары жазбаса әйелдерге кінәлі ма? Қазіргі ол біздің қолданыстағы заңның талабы сондай. Арыздан баса, біз шара қолдан алмаймыз. Ал енді болашақтағы заң жобасынан күтіп отырған дүниеміз, учаскелік полиция инспектор, немесе кез келген полиция инспекторы, отбасы тұрмыстық саладағы жаңа құқық бұзушылық орын алған, әйел адамға қатысты зорлық-зомбылық орын алса, ол әйел адамның арызынсыз іс қозғауға құзыретті болады. Мысалы, осыдан бір 3-4 жыл бұрын педофилия деген қатты өршіп кетті ғой, сол кезде заңға өзгеріс енді, иә? Осы қылмысты жасырған аналар да жазаға тартылады деген. Содан кейін біраз тыйылып қалған сияқты мен байқаймын өзім. Әрі жылын өзгертті, иә? Жазаның уақытын. Мүмкін сондай бір деңе керек шығар. Сіздер тарапынан ұсыныстар болады ма заң жобасына қатысты? Заң жобасына біз көптеген ұсыныстар бердік, өйткені біз тәжірибедегі мамандарымыз, күнделікті бетпе-бет заңның жаңағы пробелдар дейміз ғой, осал тұстарын нақты білеміз ғой. Орындалысы процесте, иә. Сол жөнінде біз ұсыныстар бердік. Мысалы,
қазіргі қолданыстағы заңда ескерту деген норма бар. Мысалы, әйел нұрат, немесе жаңағы ауыр арнамысына қадыр қасиеттен тиетін сөздер айтады, ол үшін ескерту ғана алады. Мысалы, қорғаныс қамасын бұзады, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқықбұзушылық кодексінің 461-ші бабы бойынша, онда санкцияда не ескерту, не 5 күнге, 5 тәулікке қамақ деп көрсетілген. Көп жағдайда ескерту беріп жатады соттар. Бұл ештеңе шешпейді. Ол ештеңе шешпейді. Ал енді қазіргі біз ұсынған ұсыныстар бойынша осы ескертулердің барлығының баламасы қоғамдық жұмыстар деп көрсетіп отырмыз. Одан кейін қоғамдық жұмыстар қайда? Қамауда отырып қоғамдық жұмыстар ма, үйде жатып па? Қоғамдық жұмыстардың бір жақсы жері, ол мысалы біз енді нарық экономикасында өмір сүріп жатқан мемлекет болғандықтан қамақта отырған адамның содержаниесіне барлығына қаражат мемлекет жұмсайды ғой. Ал қоғамдық жұмыста адам өзінің іс-әрекетін бағалайды, көше сыпырып жүрсін, көшені абаттандырып жүрсін, қар күреп жүрсін мысалы, иә, сол кезде өзінің іс-әрекетіне баға береді. Екіншіден ол қоғамға пайдалы дүние. Үйге келіп тағырмай ма? Қорғау нұсқамасы бар ғой. Қорғау нұсқамасымен мынандай шектеулер қойылады. Жәбірленушімен сөйлесуге, телефон арқылы, балағаттауға, арнамысына тиюге, кез келген байланысқа түсуге оған тыйым салынды. Бұл тек әйелге ғана қатысты емес, бұл сонымен қатар кәмелеттік жасқа толмаған отбасының балалары. Олар бірақ қайда кетеді? Дағдарыс орталықтарына орналастырамыз біз. Енді қазіргі заңдағы тағы бір жаңағы түйткілді мәселе, біз мысалы отбасында ойран салған ер азаматты үйінен шығара алмаймыз. Біз керісінше отбасындағы жаңағы әйел адамды балалармен қауіпсіз жерге апарамыз деп тағдыр сұрталын апарамыз. Сонда бір адамға бола біз қаншама қолайсыздық туғызамыз. Ал болашақтағы заңда жаңағы агрессорды бірден оқшаулау туралы шешім. Жақсы екен, енді дағдарыс орталығы туралы сөз болғаннан кейін сол үміт астанадағы үміт дағдарыс орталығының өкілі психолог маманды ортаға шақырғымыз келіп тұр. Дағдарыс орталығына келген жәбір көрушілердің жағдайы туралы білейік. Сонымен қарсы алайық. Психолог Толқын Есімқызы, қайырлы күн, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн, Толқын, жайғасыңыз. Өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Дағдарыс орталығында психолог болып жұмыс істейсіз. Жаңа Гүлмира ханым айтып отыр, жәбірленушілер жаңағы енді жәбір көрсетушілер қоғамдық жұмыста немесе қамауда болғанда әйелдер дағдарыс орталығына барады, балалармен барады, иә? Қандай жұмыс жүргізіледі? Жалпы дағдарыс орталығында негізінен зорлық-зомбылықты көрген құрбандармен жұмыс жасаймыз. Негізінен ол жерде жаңағы 8 қызмет көрсету бізде жүргізіледі. Ол жаңағы медициналық көмек, психологиялық көмек, жаңағы әлеуметтік еңбек, әлеуметтік мәдениет, сонымен қатар экономикалық көмек. Балаларға ше? Балаларға жалпы әйелдерге көрсетіледі бұл көмектің барлығы, иә, қызмет көрсетіп. Сонымен қатар балаларға да жаңа психологиялық көмек көрсетіледі бірге. Су ішіп жүрміз. Керек па? Жоқ, жоқ, керек. Көп жағдайда енді дағдарыс орталықтары қазір бұрынғыдай емес, еліміздің барлық өңірлерінде ашылған, әйтеуір оған да шүкір, біздің жалпы бұл мәселеге ден қойылып жатқан белгісі. 8 бағыт бойынша көмек көрсетіледі. Қанша уақыт бір әйел балалармен дағдарыс орталығында бола алады? Бізде жалпы 50 жатын орны бар, ол жерде 6 ай көмек көрсетіледі. 6 ай бойы жаңағы әйел адам бізде көмек ала алады. 6 ай. Иә, 6 ай көлемінде тегін түрде, иә. Психологиялық көмек. 50 жатын орын көбіне жатын орындар толып тұрады. Жалпы 2013 жылдан бастап дағдарыс орталығы басталғаннан бері 2062 адам тіркелген екен осы әйелдердің ішінде. Оның 677-сі әйел адам болатын болса, 1300-ден артығы ол балалар болып саналады бізде. Негізінен егер ішкі жаңағы статистикаға үңілетін болсақ, ол жерде көбіне әйелдердің санының көбейгенін байқауға болады. Ол мысалы әсіресе пандемия уақытында бізде әйелдер өте көбірек түсті. Енді оның не үшін екендігін өздеріңіз де білесіздер, иә, жалпы. Негізі 6 ай енді толығымен жата ма?
статистика қандай, қылмыстың өсім статистикасы қандай, келушілердің статистикасы қандай? Жалпы алты... Я айтып өп. Жалпы алтай бойы кейде өздерінің жаңағы нелеріне байланысты, жаңағы көмек көрсетулеріне, өздеріне керек қажет болатын болса, алтай бойы жатады. Ал егер... Екі ай, бір айдың ішінде өздерінің жаңағы проблемасы, мәселесін шешіп, арғыра үйіне оралатын жағдайлар бар. Енді міндет түрде алтай жатуы керек емес, кейбірлер 10 күнде жеткілікті кейбірлер. Өздер соның ішінде нақтыланады, қай жерге барады, қалай өмір сүретіндігін, бір шешімге келетті арғарай өз өмірлерін сүреді. Кеше ажырасу статистикасы өсіп кетті деген ақпаратты оқыдым. Осы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың барлық ажырасуға алып келе ме? Көбінесе. Көбінесе келеді. Мысалы, мен де сіз сияқты статистиканы оққанда, Қазақстанда, осы Астанада әрбір үшінші неке ажырасуға барады екен. Ол енді сұмдық қой, қарап отырсаңыз. Ал енді маған келетін адамдармен жұмыс жасаған кезде, мен мысалы, кәдімгі деймен бойымда қорқыныш бар, бір 10-15 жылда отбасы болып бірге тұратын жастар болмай ма деген қауіп бар. Себебі қыз балалар тұрмысқа шығады, 2 жыл 3 жыл өмір сұрады, одан кейін ер адамның маған қазіретті жоқ деген неге шешімге келеді. Себебі ол менің бостандығым чектейді, ол менің құқықтарым чектейді, тағысын тағы сол сияқты дүниелер. Ал мен өз баламды өзім ары қарай өсіре беремін. Жақсы тақырып бастап отырсыз. Енді мысалы, менімен бір, мен енді болған жоқ бетін алып қысын, бірақ мысалы менімен сөйлесті агрессивті түрде, сөйлесіп тұрған кезде жұдырығы дейді, бірақ ұрған жоқ. Мен бұны сигнал ретінде қабылдай аламын, дабыл ретінде. Мен не істеуім керек, өйткені бұл жұдырық түйіп сөйлескеннен конфликт шешілген жоқ, мысалы, иә. Мен қорқып қалдым да, иә, дей салдым, жарайды, сен дұрыс айтқаның болсын деп. Бірақ сол агрессормен үйде қалдым. Ертең сол конфликт тағы өршиді, кенде қайтала бересің. Сол жерде жұдырық көтеру мүмкін. Мен хабарласа аламын ба? Арыз жаза аламын ба? Дәл бұл жағдайда арыз жаза алмайсыз, себебі енді нақты жаңағы заң жүзінде ол адамды жауапкершілікке тартатын түйткіл болмайды бұл жерде. Бізде қауіп деген не жоқ, бап жоқ. Ал жаңағындай профилактикалық жұмыс жүргізуге болады. Сіз кез келген жағдайда арыз жаза аласыз, бірақ арызды қабылдау кезінде шешім шығарады, процессуалдық шешім. Не арыз жаңағы номенклатуралық істерге сызылады, не жаңағы әкімшілік іс қозғалады. Фактор келу керек, иә. Түсінікті. Біздің бастарына да осы күні «Бақыттың кілті» деген телехикая болып жатыр. Үлкен сұранысқа ие телетоптама, көпшілік көреді. Ондағы негізгі месседж, негізгі идея осы тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесі. Тұрмыстық зорлық-зомбылықты енді жан-жақты көтеріп, мысал ретінде көрерменге көрсетіп, қалай жасауға болмайды, қандай жағдайлардан сақтану керек, қандай жағдайлардың алдын алуға болады деген сұрақтарды осы сериалда көтереді. Сол сериалда басты рөлдердің бірін сомдайтын актер әнші Жігер Ауыпбаевпен байланысқа шығу керекпіз. Қазір ол кісінің де пікірін білгім келіп отыр, себебі зорлық-зомбылықты, агрессорды ойнау да оңай емес. Қайырлы күн, Жігер. Қайырлы күн. Аха, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирде «Өмір көркем» жобасындасыз. Жігер, осы... Қайырлы күн дейміз. Сіз осы бастырнадағы енді «Бақыттың кілті» деген телехикаяда ойнайсыз. Сіздің рөл туралы аздаған ойыңыз және жалпы осы тұрмыстық зорлық-зомбылық және ол жердегі ер адамдардың рөлі туралы пікіріңіз. Енді «Бақыттың кілті» сериалы қазір енді өте жақсы кетіп жатыр. Бұл арқылы енді жалпы режиссердің бұл жалпы осы арнаның енді халыққа түсіндіргісі келген. Біздің қоғамда да осындай өкінішке орай осындай адамдар бар, осындай жаңағы зорлық-зомбылықтың. Мысалы, мен өзімнің басқасын айтпай қойын, енді өзімнің рөліме келсем, енді маған да ауыр болған жоқ, маған да оңай болған жоқ. Керісінше жаңағы Тілеутайдың рөлін ойнап, ол жердегі сол Тілеутай сынды да жаңағындай образдағы адамдар қоғамда жеткілікті. Сол образдар арқылы халыққа зорлық-зомбылық
жігіттің осындай да бір нелер бар екенін соны жеткізу ғой былайша айтқанда. Енді әр отбасы бақытты болса екен, әр отбасында осындай шаңырақ шайқалмайтындай, жаңдай бала жыламайтындай, жігер, шаңырақтың шаттығы кетпейтіндей, иә. Жігер, сұрақ, мысалы, достарыңыз, отбасылық достарыңыздың ішінде бір таныстардың осы әйеліне қол көтеріп жүрген, көтерген жағдайда қоғам болып, қауым болып жағдайды түзеу мүмкін бе? Болды ма сондай жағдайлар? Әсер етуге болады ма? Араласуға болады ма? Енді мен өзім ойлаймын, ол отбасындағы дүние отбасының ішінде қалу керек секілді. Мен ойымша, ол енді оны жаханға жасалып, оны жариялап та емес, бірақ ол әр ер азамат та түсінуі керек, ол әйел адам да түсінуі керек. Енді былай ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды дейді отбасылы болғаннан кейін. Отбасы үйленгеннен кейін, адам үйленгеннен кейін бірдесінен ол бәрі керемет болып кете салмайды. Енді ол үйлену оңай, үй болу қиын деген дәріне бар ғой. Үйлене саласың, мысалы кредит алып үйленуің мүмкін. Жақсы, түсіндім, иә, сіздің пікіріңіз. Аяқтай салайын. Жақсы, жарайды, жарайды, айта қойыңыз, кешіріңіз. Иә, сондай-сондай нәрселер болуы мүмкін, бірақ бұл жерде ары қарай отбасының тыныштығын сақтау үшін екі жақ бір-бірімен жақсы мәміледе, жақсы келісімде болып, барынша түсінісу керек та енді. Ал енді жаңағыдай отбасылық ұрыс керістің барлығын ол сыртқа шығару деген нәрсе ол меніңше қажетсіз дұрыс емес секілді. Осы уақытқа дейін ондай нәрсе болмаған енді. Қазір мынау ғаламтор, мынау интернет дамығалы бұл нәрсе енді өкінішке орай барлық халыққа жарияланып сондай болып кетіп жатыр. Ол жерде ақыр соңында түптің түбінде қиналатын және де үлкен ұятқа қалатын сол отбасы ғана. Дұрыс айтасыз, иә. Жақсы түсіндім, рахмет пікіріңізге. Жолыңыз ақ жол болсын, алдыңызда жасыл светофор көп болсын, рахмет. Аха, бұл Жігер Аупаев болатын, бақыттың кілті, ол ұлттық арнадағы бақыттың кілті атты телехикаяда бастырулердің бірін сомдайтын. Жалпы Жігердің пікірі де, көп ер адамдардың пікірі осыған саят, үйдегі ыдыс-аяқтың сылдыры сыртқа шықпау керек деп. Осы үлкен қоғамдық манипуляция сияқты, әйелдерге арналған, иә, психолог ретінде айтыңызшы. Жағы сен демек ер адамды қысым жасаватсың, сенікі дұрыс емес, аузыңды жап, сен таяқ жеп отыра бер, біре тұрады, екінші рет тұрмайды, ештеңе етпей дұрыс алып кетесіңдер. Осылай ма? Менікі дұрыс па, әлде қателесем? Негізі психолог ретінде жалпы біз бұл тұжырыммен келіспейміз, себебі айтылу керек. Өйткені ол адам, көбіне әйел адамдар, мысалы жаңағыдай болған жағдайда, осы зорлық-зомбылық болған жағдайда семьясын сақтап қалуға тырысады, балалары үшін ұят болады деген нәрселерді алға алып оны айтпауға тырысады. Бірақ көп жағдайда түп-түбіне келе келген кезде ол бәрібір де жаңағы өзгермейді адам. Адамды өзгерту өте қиын. Ол үшін психолог мамандардың жүгіну керек, және де психотерапевтке жүгіну керек. Сондықтан бұл жерде үлкен жұмыс керек. Дұрыс. Сол себепті айтқаны абзал. Түсіндім. Өкінішке қарай біз енді тікелей эфирдеміз, тақырыпты әлі де тарқатуға болар еді. Менің ойымша біз әлі де талқылаймыз, әлі де профилактикалық талай сұхбат болады. Өздеріңізге алғыс айтамыз. Студиямызға келіп, арулар үшін, жалпы көріп отырған көрермен үшін танымды ақпарат беруге тырысқандарыңызға. Ең бастысы, ардақты ағайын, менің ойымша отбасын сақтап қалуға тырысқан адам ешкімге қол көтермейді. Мәселені жақсы адекватпен, объективтілікті сақтай отырып, диалог құрып та шешуге болады. Үйлену туралы ұсыныс жасалған кезде де сондай жақсы диалог болды ғой мысалы, иә. Осындай риторикамен біз аздаған үзіліске шығайық. Өмір көркем. Өмір көркем, құрметті көрермен, шын мәнінде солай. Әсіресе өзің жақсы көретін жұмысты үлкен қуанышпен атқара бастаған кезде, және одан шықыр-шықыр ақша қолға түсе бастаған кезде, немесе қазіргі трендпен сөйлей бастайтын болсақ, банк қосымшаларына смс-тер келе бастаған кезде, бұл жақсы. Бірақ көпшілік осыны армандайды, жоспарлайды, бірақ қалай жүзеге асыра бастау керек екенін әзірге білмейді. Сондықтан біз өмір көркем жобасында
кейінгі кездері миллион деген сөзді триггер деп қабылдайтын, өзгісі келетін, өнгісі келетін біздің қазақтың азаматтарына мүмкіндігінше көбірек танымды, қызықты ақпарат беруге тырысамыз. Сол үшін осы төрімізде күн сайын миллионерлер келіп жүр. Солардың бірі Қайрат Меңдіғалиев. Қатарынан 6 бизнесті айналдырып отырған қазақтың азаматы. Сұрайық, қалай мотивация алуға болады, қалай миллиондарға қол жеткізуге болады, не істеуге болады? Қайырлы күн, Қайрат. Кішкен бұлай билеп жүрмейсіз. Қош келдіңіз. Рахмет. Сонымен, Қайрат, миллион деген сөз шынымен де триггер қазір, иә? Әлеуметтік желіде миллион десең болды, бірден елең ете қалады бәрі. Бәріне миллион керек. Миллион тапқысы келеді. Былайша миллион деген 2000 доллар ғой деймін да. Иә, инфляция өсіп жатыр сол. Сондықтан миллион қазір кішкене түсіп басқан ма? Қалай өзі? Жақсы өйтіп айтпай ақ қояйық. Бірақ миллионнан бастау керек енді. Әрине, бірінші миллион тезірек жүзеге аса біз қолға түсу керек. Сонымен алды бизнес. Қандай бағыттарда? Менде 8 бағытта бизнесім бар. Ой, кешіріңіз, 2 бизнесті өлтіріп тастаппын ғой. Жақсы. Бизнесті енді мектептен кейін бастап кеттік кезінде. Неше жасыңызда? Сол мектеп бітіріп отырған жастар. 17. Сол 17-18 жас. Сіз қазір қаншадасыз? Мен қазір 44-ке кеше толдым. Неше жылдан бері осы бизнестерді тұрақтандырдыңыз, жүйеледіңіз? Енді кеше дейсіз бе? Кеше туған күнім. Құтты болсын. Рахмет. Туған күніңізбен. Рахмет. Құттықтаймыз сонымен. Бизнес сол мектептен кейін бастадық. Содан кейін ол кезде манағы интернет те жоқ, бизнесті қалай істейтінін де білмейміз, кітап та жоқ. Өзіміз қадамдарды бастап, басып, қателерден үйреніп, сол бір аяққа тұрып кеттік. Одан кейін оқыдық. Сол бір соңғы 15 жылда өз-өзіміздің сауда саласында білімімізді көтеріп, өсіп жатырқы компанияларды ашып, жетістікке жетіп жатырғанымыз сол. Жақсы, тәтпіштеп сұраймыз. Біз бәрібір де дегенмен қателерден деген қателер деген ол кәдімгі үлкен сөз. Біз былай жағы көпшілік осылай өз туралы айтып жатқанда қателерден аман өттік, бас көтердім дейді ғой. Бірақ ол қате минус 10 миллион жағы ұтылып қалған бірдеңелер, күйіп кеткен ақшалар, иә? Үлкен бір жылдаға созылатын, кейде бірнеше айға созылатын депрессия, түңілу, қол сілтей салу. Сондай кездерде қалай өзіңізді көтердіңіз? Жалпы 17 жастағы жігіт, әсіресе интернет, жарнама деген, теледидарда жарнама ұшып тұрады ол кезде, иә, мысалы? Жарнама жоқ кезде қалай кірістіңіз? Қанша ақша болды қалтада содан бастап? Енді ақша болған жоқ, сол болған жоқтықтан бастадық бизнесті. 90-шы жылдардың соңында мана совет үкіметі бұзылған кезде әкешемізді сокращениеге жіберді. Содан кішкене мына бизнесте тренингтерде айтады, стимул и мотивация деген бар дейді. Ол кезде бізді стимул өтерді. Тамақ алу керек болды, киім алу керек болды, университетке түсу керек жоқтықтан. Жоқтықтан біз өз-өзімізді ондай көп ойланған жоқпыз. Өз-өзімізді етерді. Күшті идея ашқарынға келеді. Иә. Жақсы, сосын? Содан кейін бастадықты арғарыта манағы айтқанағандай әртүрлі қадамдарды басып-басып қателер болды, ақша жоғалттық, ұрлады, минусқа кірдік, алдады. Оның бәрі бізге сабақ болды. Ондай кезде тоқтамау керек, иә? Ондай кезде тоқтамау керек. Себебі сіз бірталай қадам істедіңіз, сізде тәжірибе бар. Тек ары қарата өз-өзіңізді қолға алып, алға баса беру керек. Қателік өсім үшін, иә? Иә. Әсіресе соны ұмытпау керек сияқты, және менің ойымша адал ниет болған кезде кез келген адамға несібе келеді. Енді жағы, жағы баяғы мысал бар ғой, мені Құдай құтқарады деп келген құтқарушылардың барлығынан бас тартып отыра берген адам туралы, иә? Жағы несібе келеді, несібе келеді деп отыра беру көрмек, әрекет ету керек дегендей. Сіздің жүзіңіз жарқырап тұр да, сондай ниетіңіз адал, түзу екені көрініп тұр. Көп жағдайда адамдарды, әсіресе сіздер сияқты біраз бизнесті жүзеге асырып дөңгелетіп отырған кезде көп көңіл қалады, көп таң қалады, көп ренжиді, көңілдері қалады, жабылып қалады, ашулы, ренжулі болады. Ондай костюмдерін киіп қақиып алып ешкіммен сөйлескісі келмейді, жабық болады, кішкене арамдық байқалып қалады. Рахмет. Біріншіден мен осыған айта кетейін дегенім, бизнес жасаған кезде сразу манағы миллионды ойламай, халыққа қандай мен көмек көрсете аламын деп ойлау керек. Сол кезде ақшаның өзі келеді. Екіншіден өзімнің қандай тәжірибем бар, қай салада мен кішкене түсінігім бар, қай менің манағы
халық. Нені сәтті жүзеге асыра аламын? Yeah. Бірінші сұрақ сол ғой. Иә, иә. Бизнес бастайтын. Yeah. Сіз нені сәтті жүзеге асыра алдыңыз 17 жасыңызда? Мен енді не саттыңыз? Кішкентай кезімде қырсықпын деп айтатын еді. Сол әрбір адамның қырсықтығы плюс жағынан да бар, минус жағынан да бар. Мысалы енді қырсығып, сол жетістікке жетем, жақсы өмірге жеткем, ата-анам жақсы өмір сүрсін, семьяма жақсы өмір сүрсін деп алға баса бердім. Қателіктерге қырсыға бердіңіз бе? Иә, ол сіздің бағытыңызды біле алмай отырмын. Неден бастадыңыз? Аха. Мен кезінде базарға сауда істеп бастадық. Не саттыңыз? Әртүрлі тамақтан бастап, одан кейін барып видеопрокат аштым студенттік кезімде. Бір видеопрокат, екі, он видеопрокатқа. Ол жақсы бизнес. Иә, содан кейін барып телефон аксессуары деген, сол Атырауда біз компаниямыз бар, әлі күнге шейін бар. Содан кейін барып франшиза алдық. Минесотан компанияның франшизасы бар. Аксессуарлар. Иә. Косметика салада бар, бизнесіміз бар қазір тоже. Уходовый косметика деген. Сізде? Иә, ол компанияның өзінің историясы бар, енді бірақ бұл жерде уақыт көп алады. Әйеліңіз ықпал еткен шығар. Менің бір 18 жасында бір бала маған жұмысқа кірді, сатушы болып. Сол бүгінгі таңда ол 20 жылға жақын жұмыс істеп жатыр, қазір директор компания. Сол бір 10 жыл бұрын болар, бір сатушыға екеуі семья құрып, сол кісінің екеуі бір-біріне үйленіп алды. Үйленіп алып, иә. Сол кісінің жолдасы манағы идеямен келді маған, как инвесторға. Осындай косметика ашайық, осындай қазір тренд, мынау жақсы, рентабельный деп сол. Сіз инвестиция қойдыңыз? Мен инвестиция болып, партнер болып, бірге соны үлкен бизнес қылдық. Қазір бірге дамытып жатырсыз. Тамаша. Қазір 8 бағыт бар. Иә. Мына Астанада боулинг центр аштық сол. Соң бұл жерде мана тағы да айтады ғой, қандай бизнес ашқан дұрыс деп. Кітаптарда оқығанда особенно подсказка береді, мынандай любимое дело деп. Жақсы көретін ісің. Сол мен өзім негізі боулинг жақсы көремін, спортивный боулинг ойнаймын. Сол осында боулинг центр аштым. Сізге көп трендтерді меңгеруге тура келді. Иә, бизнес даму үшін. Әйтпесе, мысалы, сіз видеопрокат аштыңыз, видеопрокаттың бірақтан бір сәтте мүлдем ұшты ғой енді. Иә. Одан кейін оны жауып тастадыңыз, әлде бір трендке сәйкес оны дамытуға тура келді, солай ма? Иә. Қазір мысалы, бизнесті дамыту үшін таргетке қарайтын шығарсыз, иә? Таргетке. Таргет әрине, қазір иә, маркетинг әр жыл сайын өзгере береді. Таргет өте керек қазіргі. Және де ол салада әртүрлі мамандар шығып жатыр. Таргетолог, SMM-шік, видеограф, мобилограф, иә. Соншама возможностьтар қазір жастарға. Негізі бірақ таргет деген жақсы. Таргетке қанша ақша құйсаң, табысың соншақты өседі дейді. Бірақ таргетологтың да таргетологы бар. Әрине. Кейде алдап жібереді. Оның құпиясы көп. Әсіресе өзім мысалы жақында таргет жібердім, өзімнің кішігірім тоже бір бағытым бар. Сол жерде мені алдап кетті біріншісіне, мен білмеймін ғой. Таргетті мысалы жаңағы настройка дейді ғой, ретін құрастырған кезде 13-15 жастағы балаларға жіберген ғой таргетті. Күн сайын мен ақша алып тұрады, мен мәзбін таргет жүріп жатыр деп, бірақ сатылым өспейді. Сөйтсем әртүрлі болады екен. Оны да мониторить ету керек, тексеру керек. Соны білу үшін құрметті көрермен, біз студиямызға Ибрагим Аянұлы деген таргетолог маманды шақырып отырмыз. Шақырып алайық, біліп алайық және енді алданып қалмайық, иә? Ибрагим, қайырлы күн. Е, мына кісі танимын ғой мен. Сізді танимын. Келіңіз, Ибрагим. Қош келдіңіз. Қаныстыңыз көргеніме. Мен де қуаныштымын. Иә? Сонымен таргеттің құпиясы неде? Таргеттің құпиясы көбінесе ойлайды, тек қана инстаграмда ғана жібереді деп, продвигать деген бір кнопканы ғана басады деп. Шын мәнісінде мысалы фейсбук арқылы жаңағыдай более эффективный настройкасы жасалынады, оның барлығы қазір оқытылады еще. Тек қана кейбір адамдар өзіміз жібереміз деп нетеді, бірақ та таргетологқа обращаться жасап кеткен дұрыс деп есептеймін. Жасыңыз қаншада? Жасым 24-те қазір. 24-те. Қанша жылдан бері осы бағытта жүрсіз? 3 жылдан асты. 3 жыл. Иә. Чек қандай? Чек әртүрлі, 1000 долларға дейін барады. Енді бір проектте мысалы, кейде процентке жұмыс істейміз. Бір жобадан сіз 487 мың теңге табасыз. Қой ма? Иә, соған дейін барады, иә. Ол қалай жүзеге асады? Әрбір клик үшін аласыздар, иә, сіздер? Жоқ, клик үшін емес, жұмыс бір айлық жұмысқа аламыз. Келісімшарт бойынша жұмыс жасаймыз. И одан кейін басқа клиенттермен мысалы процентке де істейміз. Мебель, ювелирный салон, басқа да үлкен құрылыс компанияларымен де сондай жұмысқа жасаймыз. Енді өткен жолы бір кісі хабарласып сөйлесіп қалдық, жаңағы әйелдерге арналған орамал сату инстаграмда жаңағы жүзеге асырып жатыр екен, мені тут таргетолог алдап кетті дейді де. Yeah. Осылай жаңағы 13-15 жастағыларға немесе балаларға немесе оған керек емес аудиторияларға құрастырып береді таргетті.
ақшасын алып алады, кетеді, бірақ ана кісінің саудасы жүрмейді. Инстаграмға жағы жазылушылар келе береді, бұдан бірақ не пайда? Иә, ондай жағдайлар көп көрдім мен де. Қалай сақтануға болады? Келісім шарт бойынша жұмыс жасау керек деп ойлаймын. И одан кейін қазір личный бренд дейміз ғой. Инстаграм қалай жүргізеді, қалай нетеді, иә, эксперттілігіне қарау керек деп есептеймін. Аха, қалай келісім шартты жазған кезде ішінен не жазу керек? Қандай сәттер болады? Ұзақтығы қанша болады? Таргет аяқталғаннан кейінгі есеп, мәселе, анализ дегендей. Иә, түсіндіріп беріңізші. Енді нишаға байланысты. KPI деген түсінік бар ғой. KPI деген мысалы қандай да бір. KPI деген яғни белгілі бір шартты орындау керек те, мысалы, осы бір аптаның ішінде мынанша жаңағындай переписка келу керек, немесе заявка келу керек дейміз мысалы. Вот соны орындаған жағдайда жаңағы оплатасы төленіледі. И жаңа қазіргі уақытта таргетологтардың бір мәселесі ол жұмысының уақыт несін, ақшасын басында алады. Көрдіңіз ба? Иә. Беруге болмайды. Жақтары бар. Болады, егер де сенімді болатын болса. Қалай сенеміз? Сол кесім шарт пен сенімді. Қалған ғой таргетологтар деген, иә? Айтыңызшы. Иә, қазір. Ой, фук-фук деп қойып тұр. Таргетологтар көп, иә. Мен де өзім жағынан қосқым келеді. Мен жаңа бір сондай не манағыдай задачалар келген кезде өзім изучать етемін подробно тоже үйреніп алып кішкене түсінетіндей қылып таргеттің қырсырын SMM-ді и таргетті біліп тұруыңыз керек. Таргетологты кішкене терең білмесеңіз де ол қандай жұмыс жасайды, қандай нәрсе істейді, сол жағын түсінуіңіз керек деп есептеймін. Яғни бизнес ашсаңыз маркетингтен кішкене один эс дейді ғой, хабар болу керек, бухгалтериядан аздап, жаңағы тайм менеджменттен, инвесторлықтан, трейдингтен кішкене-кішкене білім алу керек, иә, базалық түрде. Мен 20 жыл бизнес істеп жатырмын, жыл сайын оқуды жалғастыра беремін. Иә, ең бірінші алғашқы оқу неден басталу керек, қандай кеңес бересіз? Мен енді негізі сату салада тәжірибе болған жақсы. Енді кеңес беру деген ол дейтін жауапкершілік қой. Если адам бизнес саласында жұмыс істеген болса, онда бастап кетуге болады. Бизнес саласында болмаған болса, бір жеке компанияда жұмыс істеп бастаған дұрыс деп ойлаймын. Сатуды үйрену керек, ақша қайдан келетінін түсіну керек. Адамдар ойлайды, ақшаны бизнесмен үйіне алып келеді, зарплата береді деп. Клиент келетін ақша түсіну керек, товар қайдан келетіні, соның бәрін түсініп алғаннан кейін, тәжірибе болғаннан кейін, содан кейін шешім қабылдауға болады. Анализ жасау керек. Иә, өткенде осы жерде 8 бизнесті алып жүрген әйел келді. Ол да найм, яғни жалдамалы жұмыстан бірден қашпаңыз. Бірінші жұмыс деп көріңіз, сосын рахмет айтып кетіп қаласыз да өз ісіңізді бастайсыз деп. Шын мәнінде қазір көпшілік жалдамалы жұмыстан қашады, 9-дан 6-ға дейін отырғысы келмейді. Бірақ ол ең бірінші өзіңіздің қабілеттеріңізді дамытуға арналған инвестиция деп қарастырайық, иә. Инвестиция демекші, біз қазір осы тақырыпты жалғастыру үшін байланысқа трейдер, инвестор маманды қосқымыз келіп тұр. Айя Тоқтарханова ханым бізбен байланысқа шығуға дайын тұр екен. Айя ханым, қайырлы күн. Қайырлы күн, баршаңызға сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Мен тіпті жап-жас қызбен сөйлесіп отырмын ғой деймін, иә. Жасыңыз қаншада? Айя, кешірім сұраймын. 24-те. 24-те трейдер, инвестор. Жақсы, жылдық айналымда қанша ақша жүр қазір? Инвестор ханым. Жылдық айналым ол әртүрлі стратегияға байланысты. Мысалы, бірнеше сот болуы мүмкін. Ол дейтрейдинг счет, яғни күнделікті трейдқа арналған счетта, келесі портфель бұл ұзақ мерзімге арналған. Яғни бұны как бірнеше портфельге ұстап отырмыз. Түсінікті. Енді қазір жасыратыны жоқ, трейдинг пен инвестициямен айналысқысы келетін адамдар көп. Айя ханым, қандай кеңес бересіз? Трейдингті сәл қаттырақ сөйлесеңіз болады. Трейдингті мен ойымша бұл жалпы жұмыс ретінде, бизнес ретінде, яғни кәсіп түрінде алатын болсаңыз, негізі жақсы табыс алып келетініне сенімдімін. Өйткені мына жақта өте жақсы мүмкіндіктер бар, яғни сіз тек қана доллармен жұмыс жасамай бірнеше жақсы процентті көре алуға болады. Яғни бұнда көптеген айырмашылықтар бар трейдинг пен инвестицияның аралығында. Трейдинг дегеніміз, яғни ол бір күннің ішіндегі алып-сату стилі деп айтсақ болады, ал инвестиция тек қана көбінесе бұл ұзақ мерзімді стратегия түрі болып табылады. Яғни трейдингтің өзі бірнеше бөлікке бөлсек болады. Дэй трейдинг, да, свинг трейдинг, дэй трейдинг дегеніміз, яғни бір күннің ішінде алып-сату, ал свинг трейдинг деген бір күннен жоғары. Ол апта болуы мүмкін, айлар болуы мүмкін, да. Тұра тұрыңыз, Айя ханым.
қазір бізді түсінбей қалады жаңа ғана қосылған адамдар. Нені алып сату, қандай өнімді түсіндіріп жүрсіз соны көрермендерге? Да, қысқаша айтып кетейін, ол трейдинг дегеніміз Америка қор биржасындағы акциялармен сауда-саттық түрі болып табылады. Яғни біз айтайық, өзіміз білетін компанияларда Apple, Coca-Cola, Tesla, Nvidia сынды ірі компаниялар акцияларын алып сатып, Қазақстанда үйде отырып ақша табуға мүмкіндік бар. Телефонда. Иә, бұл жерде бірақ көп ұтылып қалуыңыз да мүмкін. Ондай тәуекелдер туралы айта кетсеңіз. Трейдингта өте маңызды ол. Money management, риск менеджмент, және психология. Яғни бұл тікелей ақшамен жұмыс жасағандықтан бізге өте риск менеджментті жақсы ұстануымыз қажет. Яғни оны біз жаңағыдай студенттерге сабақта көп үйретеміз. Оның көп стратегиялары бар, иә. Сол үшін алғашында студенттерге демо счетпен, яғни жалған ақшамен бірнеше ай бойы практика жасауды ұсынамыз. Тек қана жалған ақшамен практика жасағаннан кейін аз сумадан бастағанда көбінесе совет беріп, өйткені бұл тікелей ақшамен жұмыс жасағандықтан рискісі өте жоғары. Дұрыс, түсіндім. Ай ханым, енді бір сұрақ инвестиция бойынша. Мысалы, қолында енді аздаған былай жинаған жаңағы зейнетақысы бар, үлкен кісілер бар, бизнесті бастап кетуге шамасы да енді қалауы да жоқ адамдар бірақ ақшасы бар. Оларға қандай кеңес бересіз? Қай бағытқа осы күндері инвестиция жасаған дұрыс? Негізі өте жақсы сұрақ, жас бойынша. Жас бойынша бұнда ешқандай ерекшелік жоқ. Трейдинг инвестицияны, мысалы, кәмелетке жасқа толған 18-ден жоғары кез келген тұлға айналыса береді. Яғни Қазақстанға бұл сала енді келіп жатқандықтан, мен ойымша, бұл жас ерекшелігіне ешқандай емес, барлығына бастау берге болады. Мысалы, сіз пенсия болсын, айлық болсын да, сіз кез келген бір процент мөлшерін инвестицияға салып отырған болады ай сайын. Мысалы, мынандай жақсы не бар, статистика, future value деген жақсы формула. Яғни күрделі процентпен пенсияға біз қалай үлкен сумма жинай аламыз деген. Алғашқы бастапқа 1000 доллар салып, 30 жылда қалай біз 500 мың доллар шығарамыз деген. Яғни бұл жақта, яғни инвестицияның жақсы ерекшелігі, күрделі проценттер өте жақсы жұмыс атқарады инвестицияда. Айтайық, сіз дәл қазір Америка қор биржасына инвестиция жасайтын болсаңыз, уже сіз зейнет уақытында жақсы накопление жинауға болады. Түсінікті, Ая ханым, көп рахмет. Бай болыңыз, табысыңыз арта берсін. Біз енді студия қонақтарына осы сұрақты қойсақ. Айналысып көрдіңіздер ма трейдингпен? Мен кәдімгідей ойын сияқты ғой. Инвестициямен кішкене айналсам, соңғы жылдары бастадым, осы 1-2 жылда. Бірақ жаңа толықтай келсем деп айта алмаймын. Себебі көбі бастайды трейдинг. Кітаптарын барлығында жазады, 95% адамдар ұтылады дейді трейдингта. Көбінесе кеңес беретін еді ол инвестиция. Инвестиция деген жинау ақшаны, иә, как пенсия сияқты. Мен кеңесім бизнес, я немесе манағы жалақының 10% алып инвестиция салған ең безопасный қауіпсіздікке. Жақсы, біздің қанша уақытымыз бар? Мен үш қадам сұрасам, бизнес бастаймын деп отырған 17-18-20 жастағыларға, жалпы кез келген адамға алғашқы үш қадам. Ең бірінші не істейміз? Бірінші. Енді шешім қабылдау керек. Және сенімді болу керек. Күмән бастарту болмайды. Мақсат не үшін шешім қабылдау керек? Анализ жасау керек. Екінші. Анализ жасап, жоспар істеу керек. Жоспар. Қанша уақытқа жоспар? Бір аптаға емес қой? Әрине, әрине. Бір жылға жоспар? Бір жылға жоспар. Және? Қанша ақша керек? Мен бұл жерге білімді қосар едім. Дамыту. Өз-өзің кішкене оқып бастап сол салада. Анализ жасағаннан кейін. Жақсы эксперттерден білім алу керек. Ақша ондай манағы инвесторларды тауып болады. Ақша болмаса, ақша болса жақсы еді. Біз тікелей эфирдеміз да, маған қой деп жатыр. Әттең. Айта қойыңыз. Бір сөз. Осы жерде үш жол. Это маркетингке көңіл бөлу керек бірінші кезекте. Екіншіден ақшалай начальный капитал жоқ болатын болса, жаңағыдай инвестиция привлекать ету керек деп есептеймін өз басым. И үшіншісі постоянно дамып отыру керек. Өйткені әр жыл сайын өзгеріп отырады. Сонда өмір көркем болады. Құрметті көрермен, аздаған үзілістен кейін қайта қауышамыз.
Өмір көркем шынымен де құрметті көрермен. Осы күні аруларға қарап отырып, кімнің жасы қаншада деп анықтау қиын. Көп жағдайда арулардың осы спорттың арқасында, жақсы детокстардың арқасында, жақсы дәрумендердің арқасында өмір салты арқылы өзін ажарлы етіп, ажарын аша түсіп, көркем дене түсіп, жасын сақтап қалатындары езамын. Дегенмен бір керемет мәселе бар. Әзіресе перзентханадан шыққаннан кейін бүкіл денеңіз арықтайды, бірақ іш қалып қояды. Соны қалай кетіреміз? Біздің студиямызда Дария ханым спорт жаттықтырушысы. Таныстырудың кеттің ғой, жарнамада әбден әңгіме айттық та екенбіз. Негізі бізге келетін статистика бойынша қыз келіншектер көбі 70-80 пайызы босанғаннан кейін емізулі аналар келіп жатады. Неге десеңіздер, ол кісілер жүктілік кезінде және де емізулі кезінде артық салмақ жинап қойып, соны тезірек қалай кетірсем деп уайымдап келіп жатады. Бұл жерде аналарға айтайын дегенім, тек қана ішті кетіретін үйде жаттығуды жасамай, барлық денеге жаттығу жасау керек. Жалпы, лактация кезінде? Лактация кезінде. Жаттығу эффект бере ма? Әрине береді. Жаттығуды қалай жасау керек? Ең бірінші, баланы емізгеннен кейін, жарты сағат өткеннен кейін жаттығу жасасаңыз болады. Күніне 2 рет, 3 рет жасай берсеңіз болады. Ал жаттығу жасап болғаннан кейін, жарты сағат өткеннен кейін балаңызды емізсеңіз болады. Енді темек тек қана ішке жаңағы пресс немесе ондай жаттығулар емес, бүкіл денеге. Бүкіл денеге. Ең бірінші денені қыздырып аламыз. Кейін ақырын үстінен бастап аяққа дейін жаттығулар жасай берсеңіздер болады. Аха. Я, Дария ханым, сонымен көрсетсеңіз. Аха, сразу жаттығудан көрсете берейін. Ең бірінші жаттығу ол бізде планка деп аталады. Планкада. Планка? Аха. Планканы күніне 2 рет, 3 рет жасасаңыз болады. Ең бірінші 1 минуттан бастасаңыз болады. 1 минут осылай қозғалмай тұрамыз. Барлық қолымыз, аяғымыз тік. Аяқ иықтың деңгейінде, иә? Иықтың деңгейінде тұрады, иә, ішімізді тартып, пресімізді қатайтып тұрамыз. Ең бірінші жаттығу осы, күніне ақырын-ақырын уақытын қосып отырсаңыз болады. Келесі жаттығу тағы да осы планкадан басталады, осылай тұрып, екі жаққа, бөксені екі жаққа лақтырамыз. Бұл жерде ішіміздің барлық бұлшық еттері жұмыс жасайды. Кейінгі жаттығу велосипедте батылады, аяқты осылай екі жақты. Бүгі прессімізді қатайтып ұстап тұрамыз. Қарама-қарсы жаққа бұғамыз, иә? Аха, қарама-қарсы жаққа бұғамыз. Және де бұл жаттығулардың арасында 30 секундтан демалып отырамыз. Демек, іштегі бұлшықеттерді қатайту үшін мынандай жаттығулар, иә, бәрі қалай аталады? Қисығынан жасап, іштің қисық бұлшықеттерін және де тік бұлшықеттерін қатайтамыз. Келесі, аджиманиды жасауға болады. Бұл жерде жаңа айтып кеткенімде, тек қана ішке ғана жаттығулар емес, барлық денеге осылайынан 3 мәрте жасаймыз. Бірінші ретте 10 рет, екінші рет 10 рет, сосын үшінші рет 10 рет. Күніне 3-4 рет жасасаңыз болады. Бұндай жаттығулардан кейін, әрине денені созу керек, растяжка деп аталады. Бұған өте қатты мән беру керек негіз растяжкаға. Сосын келесі жаттығу, ол арқаға жатып, аяғымызды көтереміз, осылайынан денемізді бүгіп, ішіміздегі майларымызды кетіреміз. Және де мән беретін сәт дұрыс демала білу керек. Денемізді қатайтқан кезде, ауызбен шығарамыз. Тағы да қандай жаттығулар сізге? Бұл енді біз емізгеннен кейін, үш жарты сағаттан кейін, және емізуде дейін жарты сағат бұрын жасауға болады. Бұл енді лактация кезінде. Ал былайынша бала емізбейтін келіншектер. Күнде неше рет жасауға болады, немесе күн ара ма, қалай? Бала емізбейтін келіншектерге айтайын дегеніміз, ол кісілерге күніне 1 рет жасасаңыз болады. Жұмыстан кейін келіп жатады бізге, 2 күн барып, 1 күн демалсаңыз болады, немесе күн ара барып отырсаңыз болады. Бірінші жаттығулардан кейін болатын ауырлық, бұл жаттығулар қатты ауырып қалады ғой. Сонымен күресу дұрыс па? Не істеу керек ол кезде? Бірінші жаттығудан кейін әрине барлық адамның бұлшықеттері ауырады. Өйткені сіздің денеңізге бұл шок болады да адамның денесі. Одан кейін ол қалай кетіреді. Ол үшін кешке жақын жылы ваннаға тұз салып жатсаңыз болады. Немесе тағы да жаттығу жасаңыз. Немесе ондай ауырлықтар тек қана жаттығулармен кетеді. Бір күн барып, екінші күні бармай қоюға болмайды. Қайта бара-бара олар кетеді. Қандай маңызды ескертпе бар?
Қиын көп кездесетін қателіктер қандай? Ең қиын көп кездесетін қателіктер аналар үйде отырып жасайды. Бұл жерде техниканы көбі білмейді үйде отырғандықтан. Сондықтан да, егер де сіздің қолыңыз бос болса, тренермен бірге жаттығу залдарға барып жасаса деген осындай сіздерге не айтар едім. Немесе жаттықтырушыны үйге шақыруға болады ғой? Жаттығуды, я немесе онлайн тренировкалар бар қазір. Өте интернеттің дамыған заманы, онлайн алсаңыз болады. Осы? Осы. Бес жаттығу? Иә, тағы да көп деген жаттығулар бар. Барлық денені жаңағы айтып кеткенде, тек қана ішке емес, барлық дененің бұлшықеттерін қатайту керек. Иық не істейміз? Мен иығым кішкентай, мысалы, өсіре аламын ба мен осыны? Әрине өсірге болады. Бұл жерде де мен үшін бір екі жаттығу. Бұл жерде иығымызды ең бірінші созамыз, сосын былайынан кеудемізді алға шығарамыз. Бұл жерде біздің иықтың қисайғаны кетеді, және де барлық бұлшықеттер созылады. Аяқты айқастырып алып, отырып. Гантельдармен жұмыс істесе болады. Және де, егер де сізде үйде гантелі болмаса, суды бөтелке сұғиып алып, солай жасыса болады. Жақсы, Рәбия ханым, келіңіз. Жаттығу жасаған кезде, спортпен алысқан кезде адамдардың екі типі бар. Мен сияқты қарап отыратын, Дария сияқты жасап отыратын. Нәтижеде екі типте болады. Дария ханым сияқты мықты боласыз, шымыр боласыз, немесе мен сияқты нәзік боласыз, ештеңе аша алмай, істей алмай жүрексіз. Қалжың ғой соңғысы. Белсенді болыңыз, сергек болыңыз, сонда өмір көрке түседі.